Нұрлы жол және нұрлы жер бағдарламалары бойынша қаржы межелі мерзімде игерілмей отыр. Бүгін мәжіліс депутаттары Нұр Отан партиясы фракциясы жанындағы комиссия отырысында осындай сын пікір айтты. Халық қалаулылары инвестициялар және даму министрлігі ұсынған құжаттарда бірнеше қате барын анықтап, жауапты ведомство өкілдеріне ескерту жасады. Мәселен, жоспарға сәйкес жыл соңына дейін салынып бітуге тиіс үйлердің тек 3,2% ғана қолданысқа берілген. Ал енді қалған екі айда құрылыстың толық аяқтала қою екіталай. Министрлік қызметкерлері фракцияның алдағы кеңейтілген отырысында осы олқылықтардың орнын толтырып, нақты ақпар әзірлеуге уәде берді. Оны орындау үшін енді жергілікті атқарушы органдармен тығыз жұмыс жүргізу керек. Уже зима. Қытымыр қыс мезгілі де келді. Солтүстік өңірлерде тұрғын үйлерді абаттандыру жұмысы дер кезінде аяқталмайтын анық. Кейбір облыстарда құрылыс компаниялары үй салатын жер аумағын ауыстырып жатыр. Мұндай жағдай Қызылорда облысында болды. Яғни олар көп уақыт жоғалтып алды. Ақша игерілмей қалды. Бірақ пайдаға жаратылмаған ақша бюджетке қайтарылатын болады.